алейкум қазақ елі Міні сағындырған жұма да келді жұма мұсылмандардың ұлы мелекелі күндерінің бірі бүгінгі жасаған тілектеріңіз өздеріңізге маңайларыңыз бен отбасыларыңызға жалпы отанымызға әлемге жасаған дұғаларыңыз қабыл болсын аналарымыздың шелпек салып дүниеден өткен марқұмдарды есіне ала дұға жасап атқарған барша құлшылық ғибадаттарыңыз жаратқанның алдында еселеніп сауаптан жазсын бүгін біз тікелей эфирде сіздермен және бір тақырыпты талқылайтын боламыз тәкаппарлық менмендік пе осы тақырыпта жалпы сөз қозғаймыз бұл туралы халықтан сұралған пікір бар соған назар аударыңыздар тәкаппарлық ол өзін жоғары қою адамды мен менсінбеу немесе адамды бағаламау өзін жоғары санау әдетте тәкапарлық өте жаман нәрселерге алып келеді сол себептен мен оны жақсы деп есептемеймін діни жағынан айтатын болсақ тәкапар адамға жәнеттің иісі де сезілмейді жақсы жағы да бар жаман жағы да бар мысалы тәкапарлық, мысалы іске тапақарлық өзің деген қазір тәкаппарлық кейбір үлкен адамның айтқанын тыңнамай, өзім дейтін жастар бар мысалы Такапарлықты мен растайтын жерім ол жұмыс жағынан Такапарлық жасап өзінің мінезін білдіріп өзінің іскерлігін білдірсе ол жақсы қасиет деп ойлаймын негізі тәрбиеге байланысты ғой ата анасы қалай тәрбиелейді солай өседі ғой бала Өзіні мен басқа адамды тең санай алмайды өзін жоғары санайды басқаны төмен кем санайды соның өзі тәкаппарлыққа жатады сондықтан да мына қалай сыйластық деген бір бірімізге деген құрмет деген жоқ болып бара жатыр иә шын мәнінде тәкаппарлық сондай бір адамзат тарихындағы алдыңғы күнәлардың бірі болып есептелінеді құранда алла тағала адам атаны жаратып жан берген кезде сол кезде барлық періштелерге әз әзілдің өзіне сәжде етуді бұйырды сонда ол құранда аятта айтылғандай Қала әна менің менің әрі ға мен, түйін. мен топырақтан емес оттан жаратылғам бұл адам топырақтан жаратылған мен бұған бас имеймін деп тәкаппарлық танытты демек жалпы жаратылыстың басындағы алғашқы күнә тәкаппарлық десек артық емес пайғамбарымыз мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам тәкаппарлық туралы ауыр бір бізге қайтару үшін бір хадис айтқан ол хадисте кімде кімнің жүрегінде тозаңның түйіріндей кішкентай ғана көзге көрінес көрінбес дәрежеде тәкаппарлық болса менмендік болса онда ол адам жәннетті сезбейді деді тәкаппарлық кіпірлік немесе халқымызда күпірлік дейді күпірлік пен кәпірліктің ортасы да алыс емес айды. сондықтан тәкаппарлық бұл адамды бұзған ортасына ортасынаткіс салған менмендікке алып келген ешкімді елемеу тіпті біреуді басуға алып келген үлкен күнәлердің бірі шайтанның жемісі шайтаннан бастау алған күнәнің бірі алла тағала хадиси құддысида яғни өзі айтты деп келген хадистерде алла айтты деп келген хадистерде тәкаппарлық менің ридам яғни менің көйлегім кім бұны киіп менімен таласса ол менің жауым болды деді сондықтан тәкаппарлықтың бөзгені менсінбеу біреуді төмен қою турасында сөз таратамыз енді сауалдарыңыз болса тікелей эфирдеміз жолдай отырыңыздар ары талқылайық тәкаппарлық мінез емес кемшілік құндылық емес өзін өзі асыра тым асыра бағалау яғни бір сөзбен адамның үрлеген мені адамның үрленген іштей өзін түрткен мені оны ешкіммен санаспайтын өзімшіл ой басқалардан өзін артық санайтын жалған сенім кеудені жарған көкірек ешкімді місе тұтпайтын паңдық өзін бағалай алмайтын жыртық мақтаншақ тық үрлейді жыртық мақтаншақ психологияда да нәзік эгоны қоректендіруші немесе қорғану қажеттігінен туындаған мінезделінеді. сайып келгенде тәкаппарлық жоғарда тізілген кеселдердің жиынтығынан тұратын дерт халқымыз мұны кібірлік немесе құдайын ұмытқан адам дейді ал бұл кібір қайдан басталады мәселен өмірге жоспар құрасың өмір саған жоспар құрады демекші адамды өз дегеніне жығатын тәкаппар өмірдің иесі алла ғибрат ал қара жерге түске түскен жерге түскен жапыраққа қара ол да бұрын жоғарыдан қарайтын еді сол топыраққа бұл адамды уысында ұстайтын тәкаппар уақыттың да иесі алла екенін білуіміз керек ал байлықшы, ше ей тәкаппар дүние маған да бір қарашы танисың ба сен мені мен қазақтың баласы деп қасымағамыз ағамыз нені меңзеді міне осы құдіреттің ұлылығы ол тәкаппарлығы яғни жаратушының ұлықтығы бір ғана айнаны біз күнде қарайтын бірақ ол ешкімді кімді көріп қараған айнамыз кімді көреміз біз өз өзімізді көреміз өзімізді ғана байқаймыз өзімізді ме өзгені көреміз бе шынымен өзімізді көріп жүрміз бе айна дейді мәселен айнаны өндіре бастаған дәуірлерде жаңадан шыққан кезде оның сырын құпияда ұстаған екен адамның психикасына жүйкесіне әсер ететін жазалаулар мен кемелерді өртеу сынды теріс мақсаттағы әдістерге құрал ете білген әрі бұдан жағымсыз түсініктер қалыптасқан айна сынса бақытсыздық келеді тағы сол сияқты көп жағдайда сиқыр тылсым дүние адам қайтыс болған кезде ай, айнаны жауып қоятын әдет бар міне осының бәрі бүгінде сол айнаға рахат қарап жүргендігімізден бе егер айнаға қарап сен сұлусың саған ешкім тең келмейді сен мықтысың сен бәрінен артықсың деген айнаға қарағанда ой туындаса адамның мені сол кезде оянады тарихта жүсіп алейхиссалам деген пайғамбар өткен көркі жағынан алла тағаланың жер бетіндегі ең сұлу пайғамбары деп айтылады сол пайғамбар айнадан өзін көріп тұрып көркіне таң қалып мен сондай сұлумын егер қол болсам мені сатып алуға ешкімнің дүниесі жетпес екен деген ойға келеді міне осы тұста оны бауырлары құлдыққа сатып 22 екі тиынға сол бауырлары құлдыққа сатып жіберген әр ағасы екі тиыннан бөліп алады бұл алланың құдіреті емей немене сондықтан мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарымыздың жұбайы айша анамыз анаға қара айнаға қарағанда аллаға дұға қылған ей аллахым жаратушым ем тәңірім мені осындай әдемі қылып жараттың ал енді түзімді осындай әдемі қылған сияқты ішкі дүниемді де әдемі қылшы деп дұға жасаған бұл дұғада терең мән жатыр негізінде адам өзін өзі бағалауы көңіл күйді көтереді мотивация береді алға жетектейді егер адамның мені өзім бағалай бастаса онда өзімшілдік көтеді, жалған сенімге ерсе, кеудеге сеймай керіліп бастап кем кетігін жасырып өтірік мақтанса және мақтаса бұған талғамы мен кербездігі қосылып ақылы жеңіліп қалады мен пістім мен жетілдім мен толдым деп тәкаппарланады бұл тәңірлікпен таласу кімде кім бір күнде мен сөзін бірнеше рет айтады сон рет іштегі менін үрлейді яғни тәкаппарлықтың басы осы мен сөзінен басталады деп айттық өйткені ең бірінші бұл кібірлікті шайтан жасады жаратқанның әміріне бады, әрі тәубеге келмеді айттық қой шайтан бас имеді сол кезде мұса пайғамбардың заманы екен мұса пайғамбар көшеден келе жатса шайтанды көреді сол шайтанды көріп тұрып шайтан мұсадан сұрайды -сұрай. алла мені кешіре ме деді иә сені кешіреді тәубе қылсаң кешіреді деді сөйтіп алладан сұрады Е, алла шайтан тәубе қылса оны кешіресің бе адамға бас имеді ғой дегенде алла тағала кешіремін деді және барып сол адамға бас деді сол кезде мұса пайғамбар қуанып келіп сені шайтан алла кешіретін болды адам атаға сәжде ет деді бұл жүрекке кірген тәкаппарлық қайтып шығарма? әлбетте шықпайды әй мұса адам атаң тірі кезінде менің алдымда тұрғанда мен оған бас имегем енді өліп құрап, кеткен кезде оның қабіріне барып сүйегінің алдында тұрып бас иемба сен не айтып тұрсың деген екен міне көрдіңіз ба пайғамбар саллаллаху алейхи бекер айтпағанда болар жүрекке кірген тағы тәкаппарлық бұны шығару бұл сондай ауыр дүниелердің бірі алла тағала пайғамбарынан уақи етіп сұрайды мен кіммін сен кімсің дейді сонда мен сенің досыңмын дейді ибраһим халиулла мұса пайғамбар сұрайды мен кіммін сен кімсің дегенде мен сенімен сөйлескен каламұлла пайғамбармын дейді иса пайғамбардан сұрайды мен кіммін дегенде мен сенің рухуллаңмын аллахтың рухымын дейді мұхаммад саллаллаху алейхи пайғамбардан сұрайды мен кіммін сен кімсің дегенде мен сенің әлсіз жетің құлыммын сен біздің иемізсің менің жаратушымсың жаратушымсың деп айтқан еді міне біздің шынайы табиғатымыз осы сондықтан құрметті ағайындар тәкаппарлық пендені жаратқаннан алыстататын құлшылығының қабыл болмауына алып келген дүниенің бірі егер кімде кім түні бойы тахаджуд намаз оқыса яғни түні бойы көз ілмей де құлшылық жасаса бірақ күндіз елдің ішіне кіргенде өзі сол құлшылықмен дараланып іштей өзі ойлап маған ешкім жетпеді мен алдыңғы қатардамын мен біріншімін деп өзін есептесе онда оның түнде жатып ұйықтағаны қайда құлшылығынан артық болар еді дейді неге өйткені түнде жатып ұйықтап күндіз елдің ішінде пүшайман болып жүріп өзінің бір құл екенін біле жүру түні бойы құлшылық қылғаннан артық болады сондықтан да қайыр жасасаңыз жақсылық жасасаңыз құлшылық жасасаңыз сол бен басқада жасаған игі ама, амалыңызбен дараланудың қажеті жоқ бізде кейбір адамдар бар құлшылық жасағанын алға паш етіп айтып елдің алдында өзің көрсеткісі келіп тұратын нәрсе бар құлшылықтың бірден бір қабыл болуының шарты пендеде менмендіктің болмауы өзін жоғары қоймауы ислам тарихындағы ең бірінші азанды қара негір біләл деген айтқызған эфиопиялық қара нәсілді адам еді сонда пайғамбардың даналығы да даралығы да әдейілеп сол кісіге айтқызды Кейінрек барлық адам таң қалды біз атақты рулардан шыққан шонжылар абу ә, зар деген сахаба тұрды ғифари руының жетекшісі еді басшысы еді бай ді, бір қара адамнан басқа адам табылмады ма дегенде алла тағаланың елшісі сол кезде ескерту жасап айтты әй сен қанша мұслыман болсаң да жүрегіңде тәкаппарлық пен жаһилиеттен қалған тәкаппарлық әлі өшпепті ғой деген еді сол кезде абузар бұл істеген ісіне өкініп өзінің ісінің қате екенін біле барды да а, білалдан барып кешірім сұрады деп айтылады міне сондықтан ардақтылар кімде кім біреуді тәкаппарлығымен өзін жоғары қойып біреуді кемсіту арқылы табалаған болса бұл алла тағала дүниеде кешіріп сұрам қалуға тырысуымыз керек өйткені бұл нәрсе қияметтікке өтіп кететін болса әр адам өшін алуы сөзсіз болады сондықтан әсіресе үйде отбасыда әйелдерді нәзік жандарды келіндерді кейде балаларды өктемдік жасап соларға тәкаппарлық мен менмендікпен қарайтын адамдар бар айналайын мен менмендігіңізді аллаға салыстырсаңыз алланың жаратушының қасында сіздің менмендігіңіз нәрсеге тұрмай қалады менмендік тіпті ризық нәсібенің жолын жабады адамның өмірінің қиналып біреуге тәуелді болып біреуге мұқтаж болып қалуын алып келеді неге өйткені сол тәкаппарлық сізді сол дәрежеге түсіреді өйткені сіз алланың тағына таласқан адамсыз білесіз бе иә қызметте адамда өзін жігерлендіру талпыну ұмтылу болу керек бірақ ол тәкаппарлықтан айырмашылығы неде тәкаппарлықтан айырмашылығы сіз өзгені төмен қою арқылы оны басыну арқылы өзіңізді жоғары санайсыз дінімізде ғұжұб деген дүние бар ғұжұб деген істеген жақсылығын алдыға қойып іштей мақтана білу өзгені төмен санау арқылы өзін даралауды ғұжұб деп айтады яғни әлі риякершілікке өтпегендік риякершілік қашан болады оны біреуге ауызбен айтқанда болады тіпті сіз ауызбен айтқан жоқсыз бірақ өзіңіз ойыңызбен ойлаудың өзі сол істеген қайырдың жоқ болуына себеп болады сол үшін біздің жасаған нәрселерімізде құлшылықтарымызда яғни тәкаппарлықтың менмендіктің болатын болса бұл шайтанның ғана жолы деп айтылады өйткені шайтан шайтан болуының себебі сол тәкаппарлық еді алла тағала құран кәрімде тәуба сүресінде кімде кім, -кім тәкаппарлықпен жер басса ол жерді жарып жібере алмайды деді иә кейде паңдайсып даңдайсып жерді басамыз жерді басқанда аяғымыздың астындағы тұрған шөптің өзін елемей кетеміз бірақ бір күн келеді сол шөп сіздің үстіңізде өсетін болады оны жұлып тастауға шамада жетпейтін күн келеді сондықтан тәкаппарлық жеді басқан кезде әрдайым ішіңізден жаратушының құдіретті екенін сізден де зор сізден де мықты адамдар бұл жерді басқанын сізде өтетініңізді және келешекте өмір барын ұмытпаңыз ал енді тәкаппарлық жасап қойдық білместікпен өтіп кетті пендеміз онда дереу тәуба қылсын деп айтады өйткені тәкаппар болған сайын өзгені елемеген сайын қолымыздағы жайған дұғаларымыз өтпей қалады екен өйткені құранда қысқа ғана құлхуаллаху ахат деп басталатын ықылас сүресінде жаратушының жалғыз екендігі айтылады сол жалғыз болған алла ғана тәкаппарлыққа лайықты және мақтануса мақтануына лайықты сауалдарыңызды тікелей студияға телефон соқсаңыз болады мізмен сұхбаттасып сұрақтарыңызға жауап беремін немесе өздеріңіз көріп отырған ә, qr код арқылы бізге мынау ә, планшетке тікелей сауалдарыңызды жолдасаңыз болады тәкаппарлықтан арылуға бола ма бұл мінез анадан туғаннан пайда болса қалай болады мен сөзімнің басын осыдан басталдым тәкаппар болып адам туылмайды жүре келе соған өзін бейімдейді адам жаман болып туылмайды Е, мінез бар мінез тәрбиеленеді ал енді тәкаппарлық бұл шайтаның үрлегені мен, мен меншілдікке шығарғаны егер бір адам осы кеселге шалдықса өзін жоғары санаса тәкаппарлықтың емі не деп есептейсіздер ең бірінші тәкаппарлықтың емі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам хадисте айтқан хадисте айтқан дүниеде ол нені айтты Қонақ жайлық айтты өйткені қонақжай болған сайын адамда тәкаппарлық төмен түсе бастайды екіншісі сәлем беруді айтты танығанға да танымағанға да сәлем берілуге міндеттелгенбіз сәлем неге тәкаппарлықты жеңеді өйткені сіздің іштегі менмендігіңіз біреуге сәлем бергенде адамды таңдамай сәлем бересіз бай бақуатты ма қызметі бар ма жоқ па сізден жоғары ма төмен ба оған қарамастан жасы үлкен бе, кіші ме оны елеместен бірінші болып ассалаумағалейкум деп амандасуды үйренсеңіз онда тәкаппарлыққа жол бермейсіз екіншісі үшіншісі намаз болады намаздың өзі тәкаппарлықты сындыратын дүниенің біреуі неге өйткені мұрнымыз шүйірілген кезде пенде басын сәждеге иген кезде абай атамыз қара сөзінде айтқандай сол топырақтан жаратылдым мен әрі топыраққа барам деген паңдайсыған даңдайсыған іштегі дүниені керіп тұрған кернеуі жоғары болған сынуды тәкаппарлық кібірді басу болып табылады сондықтан еш қашан намазхан адам тәкаппар бола алмайды өйткені ол жаратушының құлы екенін түсінеді маңдайым ә, маң, маң, мақтанса даралықланса тәкаппарлыққа салынса мұхаммед саллаллаху пайғамбар мақтанса болар еді неге өйткені алланың сүйікті хабибулла пайғамбары еді бірақ ол өзінің сөзін атын айтқанда сол атты сізбен біз айтамыз абдуху уа расулуху дейміз құдайдың құлы және елшісі дейміз ол бір дарасы ерекшесі деп есептемейміз құлы деп айтылады пайғамбар саллаллаху алейхи бір сахаба кеп, мен сізді құл деп айта алмаймын деп айтуға аузым бармайды дегенде мен жаратушы алланың құлымын деп өзін төмен ұстады жалпы жеміс ағашы сияқты ғой жеміс ағаштың жемісі неғұрлым дәмді болса неғұрлым үлкен болса неғұрлым суы реңді күшті болса соғұрлым басы иіледі басы төмен иіледі сонда бұл тіпті көтере алмай сынып кететіні айтылған бәріміз білеміз бұл деген сөз не мұсылман адам тап сондай болады басындағы қанша біреу мақтанса кішкентай бала сияқты дастарханның үстіне шығып арыда беріде шапқыламайды ей алла өзің бергенін ғой деп шүкір етіп тәуба қылады тіпті адамды бетіне мақтанмасын деп айтатын себебі сол өйткені тәкаппарлық өршиді адамда ал енді тәкаппарлықтың келесі ем болатын дүниесінің бірі көптің ішінде болу яғни жамағатпен бірге болу сол үшін шығар таң намаздарына басқа да құлшылықтаа көппен жүрсең көпті көрген адам көнені көре отыра өзінің қателігін түсіне бастайды яғни yani, елдің іші сан алуан адамға сан алу алуан ахуалға сан алуаған жайттарға тола, сол кезде біреуге қарап шүкір деп біреуге қарап тәкаппарлықты басасыз намаздағы тұрудың өзі қолын кіндігінің астына жеткізе отыра соның астынан байлауды сүннеттеп деп айтамыз неге өйткені пендеде х өзінің төмен санау өзінің төмен алу болып табылады пенде не қолым өзінің жаратушысының алдында төмен ұстаса алла тағала бұның дәрежесін соншалық көтереді егер пенде өзінің дәрежесін қаншалық көтерген болса өзгені елемейтін халге жеткен болса алла оны түсіреді сондықтан да халқымызда бұқар жау бабамыздан қалған жақсы сөз бар ілім білім ғылым иесі болсаңыз да басыңызды төмен ұстауға шақырған дүниежүзілік Ә, көптеген әуе қатынастарында әуе қатынасында әуе кемесінде жұмыс істейтін азаматтар азаматшалар орнынан тізесін бүгіп тұрып адаммен сөйлесуге міндеттелген екен неге өйткені адамның көзімен сенің көзің теңдікте болсын деді мұхаммад саллаллахуалям пайғамбарымыз дара пайғамбар дара пайғамбар болса да елдің өзі іздеп келіп қолын алып сәлем беріп алдынан өтейік деп келгенде көптің ішінен іздеп таба алмайды екен пайғамбар қайсысы алланың елшісі қайсы деп Таңғалар екен өйткені дараланбаған табиғатымнан көп сөйлегенді жақсы көрмеймін сол болмысымды тәкаппарлыққа теңеп жатады да таныстар бұл қаншалықты дұрыс иә кейбір адам сөзшең болады кейбір адам сөзді аз сөйлейді негізі аз сөйлеген жақсы болып есептелінеді десе де аз сөйлеу деген сөз ол тәкаппарлықты көрсетпейді бірақ біздің адамдардың көзінде жағымпаздану бізде жақсы болып көріну үрдісі қалыптасқан бір адам көп сөйлесе жылы сөйлесе бұл жағымпаздандық сияқты түсінеді бірақ білесіздер ме, жылы сөзді жақсы сөзді тоқтамастан жер бетінде жалғыз адамға айтуға бәріміз міндеттелгенбіз Come on. ол анамыз содан қалса жанұямыз ба, бала шағамыз және жарымыз құдай қосқан өміріңізде серігіңіз соған көп сөйлеуге асығыңыздар өйткені бір күн келеді айтпадым неге жылы сөз айтпадым мен неге үстімдегі киімді шешіп бермедім мен неге оны қуаныш сыйламадым мен деп өкінетін күндер де алыс емес сондықтан сол кезде өкініште қалғанша бұл дүние алыс пен тартыс адамға жағымпаздық дүниесі емес мейірім мен рақымдық түсіністік пейілдіктің дүниесі сол үшін біздің ата бабамыз қолында барды дастарханына қонағына жая білген сөйтіп таныған танымағанды да үйге алып келіп дәм берген ал енді бүгінде бізде ол нәрсе болмады заман ба адам ба әйтеуір солай болды десе де бұл пейілдік, амандасу жылы қабақ таныту тәкаппарлықтың емінің біреуі сол келесі адамды тәкаппарлықтан қайтаратын ұлы дүние және адамды түзертетін нәрсенің бірі көзді төмен ұстау шын мәнінде көзімізге мән бермейміз бірақ көзді төмен жүзді болу бұл ұлы қасиет болып табылады пайғамбарымыз мұхаммад саллаллаху алейхи уасалам кезінде әзірет әліге айтқан әлі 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 насихаттарының ішінде көзіңді төмен ұста деді көзіңді төмен ұста деді көзіңізді төмен ұстаған сайын сізде дәреже артады енді бізде кейбір кезде көзді төмен ұстап тұрса бұл бір қылмыскер немесе бір кінәлі адам сияқты түсініп тұратын адамдар бар жоқ қателесесіз алла субханала тағаланың айтқан бұйрығында жерді жарып кете алмайсың деді дауысыменен сөйлей беріп қатты сөйлеген адамдардың дауысын құранда алла тағала өктемдікпен сөйлеген адамдардың дауысын есектің даусына теңеген есектің дауысын еткен жаман еді дейді тура сол сияқты сөйтіп өктемдік танытып ұрысу бұл соған бағаланады сондықтан ардақты мұсылман адамның бұл дүниеде алла сізді даралаған болса тәкаппарлықтың емі ол бір сәтте бір тетік сияқты шығып кетпейді бұл өмір бойы әлі жихаду қияма қияметке дейін күресетін ұлы дүние тәкаппарлықты болатын болсаңыз тәкаппарлықты жеңе алмайтын болсаңыз онда келесі оның жақсы бір тетігі ораза болып табылады біз оған ораламыз бізде қоңырау бар ассалаумағалейкум ассалаумағалейкумжұма қабыл болсын аға амин бірге болсын нұрлан ұста өзіңізбен тіздескенімізе рахмет тыңдап тұрмын сізді рахметсізден сұрайын деген едім адам осы күнә жаса жүрсе сол қалай үйрену керек және де соған пайдалы дұғалар болсаннихата жрсеңіз дүниеден өткен адамға ма жоқ тірі адамғакүнәайырылу кереккүнәдан айырылу дұғасы емес күнәдан айырылу үшін адам күнәдан тазалану үшін үш нәрсе керек тәкаппарлық адамның бойында алса тіпті үш нәрсе қажет қандай күнә болса да біріншісі сол күнәдан шынайы тәубе ету керек қол жайып қазақшаға айта береміз біз қазақ елі қазақша айта береміз ей жаратушым аллахым раббым құдайым тәңірім мені кешір мен бір қателік жасадым дейді өйткені хадисте солай келеді бір адам күнәдан тәубе етсе ол күнәсіз адам сияқты деді тәубе еттіңіз екінші тетігі бар екінші тетігі не екінші тетігі сондай күнәға қайтып бармайсыз яғни сол күнәні түбегейлі кесілді түрде тастайсыз үшіншісі өмірге өзгеріс алып келесіз яғни тәкаппарлықпен кірген күнә болса сол тәкаппарлықты түгел қоясыз ішімдікке жақын болсаңыз ішімдікті түгел қоясыз әйтеуір не керек өмірді өзгертесіз сонда сіздің тәубеңіз қабыл болған болады ал енді тәубе еттім бүгін деп ертесіне және қайталап бір аптадан кейін тағы қайталап біреудің өдің көңіледі деп тағы қайталасаңыз бұл тәубе өзін өзі алдау дейді құдай айтады бұл мені алдайын деп жүр бірақ мен алдай алмай өзін алдады дейді сондықтан осындай торға түсіп қалмау керек адам пенде қателесеміз пенделік болады бірақ біліңіз кешірім сұрап қалуымыз керек енді тәкаппарлықтың біз адамның дүниесінде шайтанның ең бірінші итеретін жолдарының біреуі осы сен артықсың сен дарасың деген сөз яғни адам пендесі ретінде өзін сәл төмен алмастан жоғары алатын болса яғни бұл тәкаппарлыққа бой берді сол бой берген нәрсені жеңетін дүние айттық ол ораза тағы қоңырау бар алло алло ассалаумағалейкум ағалейкум ассалам

урыәйеле хроническй ру да бар оның үсенлып кетне г боладайаырғаае бараәлбетте бір адам өз өзіне қол жұмсапты сөйтіп дүниеден өткен кезде хат қалдырыпты жүріп көрдім тұрып көрдім дүние тауып жаратып көрдім арам мен адалға батып көрдім мен көрмеген нәрсені қалмады бәрін көріп көрдім енді ішім пысты өліп көрейін деп өліп кетіп бара деген екен сіздікі жобасындағы айтқан әңгімеңіз сол сияқты егер сіздің өміріңізде қиыншылық бар болған болса сіз сол қиыншылықтан құтыласыз кешегі гүл бүгін жоқ кешегі қайғы бүгін сейіледі кешегі қуаныш бүгін жоқ сондықтан да басыңыздағы қуаныш та өтеді қайғы да өтеді бұл нәрсе өмір көзді ашып жұмғандай ақ сондықтан басыңызда қиыншылық болса сізден де қиын адам бар екенін біліңіз сізден де төмен жағдайда отырған адам барын біліңіз сізде көзіңіз көрсе көзі көрмейтін адамның барын біліңіз яғни өз өзіңізді адам осы нәрсені түсіну үшін бірінші құлау керек сіздің басыңыздағы проблеманың келуі мүшкіл халдің келуі сіздің үстіңізді қағып беліңізді буып ары қарай өмірді түзетуге бірден бір қадам болады егер сіз қарыз болсаңыз біліңіз қарыздың да құтылатын күні алыс емес ешкім қарызбен мәңгі қалған жоқ ел бар халық бар еңбек төртөгу бар түсіністік бар ағайын бар әйтеуір құтыласыз тіпті дүниеден өтіп кеткенде де сол қарызды біреу мойнына алып жатады әйтеуір не керек бұл проблема сейіледі бұл қиыншылықтан құтыласыз бірақ жаратушы бұйырған әмір басыңызды сәждеге қойсаңыз өмірдің мәні өзгереді егер ол нәрсені өзгертпейтін болса пайғамбарымыз ғұламалар айтқандай онда қабір өзгертсін адам дейді яғни біреудің басындағы қайғы біреудің дүниеден өтуі біреудің жерленуі әзірет әлі айтқан кәфә біл мауд, өлім жеткілікті дейді кімге насихат алғысы келген адамға біреудің дүниеден өткеніне қарап содан ақ насихат алуға болады иә адамның әр қилы адам болғаннан кейін проблемалары да қиыншылық Да әр әртүрлі болады бірақ егер сізде қиыншылық болса сол қиыншылықтың түсініп тұрсаңыз онда сізде үлкен жақсылық бар қандай жақсылық тәкаппарлық жоқ сізде тәкаппарлық жоқ тәкаппарлық болмағаннан кейін құдайға жағатын жақсы қасиетіңіз бар сондықтан адамның құлшылық жасаса ораза ұстаса ораза ұстағандағы іштегі аштық пендені шыңдайды абай атамыз халқымыз айтқандай қарны тоқ көйлегі көк аздырар адам баласын деп кішкене аштықтың өзі мұқтаждықтың өзі адамды со жоғары тұрған белестен төмен түсіп ойын артқа бұрып ойын електен өткізуге бірден бір себеп болады алла тағала жек көрем деген қарғыс болсын деп тоғыз адамға айтқан соның біреуі кім тәкаппар адамға Такаппарлық өзгені менсінбегенде өзгені төмен қойып өзін жоғары санағандарға құдайдың қарғысы болсын деп алланың өз айтқан сондықтан ардақтылар сол қарғыс сол қиыншылық басыма келмесін десеңіз такаппарлықтан бойды ажыратыңыз қарапайымдылық кіші пейілдік кеңпейілдік ағайынға сыйысу бір сөзді басынан асыра білу а дегенге мә жауап емес қарапайымдылық үндемей бір сөзді өткізу әсіресе жастарға қатысты дүние үлкендердің сөзін тыңдай үлкендерді құрметтеудің өзі мәртебе дәреже екенін біліңіз алдымыздағы жұмаға дейін аман есен жетіп тәкаппарлықтан бойымызда алыс ұстауға алла нәсіп етсін ел аман жұрт тыныш болсын ағайын